Жас ұстаз табысқа апарар жол форумы Абай өңірінде өтіп жатыр. Бұл жерге қатысып отырған делегаттар 160 адам. Негізгі форумның мақсаты бұл жас мамандармен әр ауылдағы, әр аудандағы мектептегі жас мамандармен жүйелі жұмыстың арқасында олар өзінің кәсіби бағыт бағдарын анықтап, кәсіби жетістікке жету жолына көмек жасау, ықпал жасау. Осы мақсатта біз бүгін осы Назарбаев зияткерлік мектебінің ғимаратында үлкен 4 алаң жұмыс жасайды. 4 алаңның негізгі алаңдары бірінші сабақты құрастыру және жинастыру. Екінші алаңда балаларға функционалдық сауаттылықты қалай көтеру жолдары болады. Соның қыр мен сырын үйрететін екінші алаң жұмыс жасайды. Үшінші алаңда инклюзивті ортада қалай жұмыс жасау керек. Инклюзивті ортада балаларға қалай білім беру керек. Осы төңірегінде біз осы үлкен алаңда көрсететін болсақ, ал ең 4-ші алаңда біз мұғалімдердің құзыреттілігін, яғни мұғалімдердің мынау АКТ құзыреттілігін көтеру жөнінде қазіргі әлемде болып жатқан жаңалықтарды сабақ үрдісіне қалай енгізу, осы мәселесі жөнінде осы төңірегінде жас мамандармен дәріс көрсетеміз. Форумға алғаш қатысуым, сондықтан да форум жоғары деңгейде өтті. Спикер модераторлар келіп өздерінің тәжірибелерімен, еңбек жолдарымен бөлісіп, табысқа қалай жеткендер туралы айтты. Ол бізге өте пайдалы болды. Алдағы уақытта біз оны өзіміздің ұстаздық жолымызда осы айтқан ойларын, ақылдарын қолданамыз деген ойдамын. Және бұл форум және шығармашыл ізденіс үстіндегі өзінің ісінің маманы болған ұстаздар өздерінің еңбек жолдарында тәжірибелерімен бөлісті. Бұл тәжірибені біз алдағы уақытта міндетті түрде қолданамыз.